Қала аумағында орман және дала өрттерінің алдын алу және жою бойынша тиісті жұмыстар жүргізілген. Десе де кейбір тұрғындардың салғырттығынан бірнеше құрғақ шөп жану фактілері орын алды дейді мамандар. Айтуларынша азаматтардың басым бөлігі қоқыс қалдықтарын өртеп, қызыл жалынды сөндірмей кетеді. Сондай-ақ апатты жағдайдың орын алуына балалардың отпен ойнауы да сеп болып отыр. Құрғақ шөптердің жануының негізгі себептері қала дағы азаматтардың қоқысты жинап жағуы, сөндірілмей темекі тұқылдарын тастап кетуі, балдардың отпен ойнауы, шыны ыдыстардың қатты күн ыстықта тастап кеткен салдарынан өрттің шығулары осындай себептерден болып отырды. Шілде айында төтеншеліктер үгіт-насихат жұмыстарын жүргізгенін айтады. Сөздерінше өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін тұрақты мониторинг жұмысы жүргізіліп, профилактикалық рейдтік шаралар өткізілген. Соған қарамастан өрт сөндіру бөлімдері тәулігіне 10 рет шұғыл шақыртуға барыпты. Мамандар Еңбекші ауданына қарасты Жұлдыз елді мекенінде 10 гектар бидай алқабы өртке оранғанда тілге тиек етті. Салдарынан кәсіпкерге 700 мың теңге шығын келген. Жалпы қала аумағындағы біздің жүргізген рейдтік шаралар кезінде 8 осындай қоқыс жинау жағу фактілері бойынша орын алған оқиғаларға қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқықбұзушылық туралы 336 бабының талаптарына сәйкес 8 әкімшілік іс қозғалып, жеке тұлғаларға жалпы сомасы 1 400 000-нан астам айыппұл ретінде тәртіп шара қолданылды. Айта кету керек, орман шаруашылығында орын алған өрт оқиғаларының алдын алу бойынша 1 бірлік негізгі өрт сөндіру техникасы бар, сондай-ақ 8 бірлік қосалқы техникасы да сақадай сай тұр. Бұдан бөлек 3 мотопомпа, 36 аспалы су шашқыштар және 150 арнайы қол құралдары бар. Нұргүл Жолымбетова, Айбек Бекбаев, Нар-Ньюс.